Бүгін Елордада Экспо 2017 халықаралық көрме бюросының өкілдері студенттермен және ұстаздармен кездесті. Халықаралық көрмені Астанада өткізу бастамасын студенттер қауымы да қолдап отыр. Кездесу барысында студенттер көрме жайлы өздерін қызықтырған сауалдарға нақты жауаптар алды. Болашақ энергиясы тақырыбында өтетін бұл көрмені елімізде өткізу Қазақстанның халықаралық деңгейде алға жылжуына үлкен қадам болмақ. Шараны Астанада өткізу құқығы жыл соңында халықаралық көрме бюросының біріккен отырысында шешілетін болады. Біз ел президентімен, парламент депутаттарымен, кәсіподақ мүшелерімен және үкіметтік емес ұйымдармен кездестік. Қазақстанның көрмені өткізудегі саяси, қаржылай тағы басқа мүмкіндіктерін саралап көрдік. Сапар соңында шараны өткізуге Қазақстанның дайындығы жайлы халықаралық көрме бюросына баяндама жасаймыз. Көрмені өткізу үшін сіздер Бельгиямен бәсекелестікке түсесіздер. Осы бәсекелестікте сіздерге сәттілік тілеймін.